Бәйдібек ауданы Бұралдай ауылының бір топ қариялары домалақ ана кесенесіне зиярат жасады. Әкім ауыл ақсақалдарын жинап, ұрпақ тәрбиесіне бірлесе еңбек етуге шақырды. Қартын қазынаға бағалаған ағайынның мақсаты екі жақты байланыстар тұру. Күні бүгінгі дейін маңызын жоғалтпаған жалпыға үлгі болған домалақ ананың кесенесі текке таңдалмады. Тамырымызды танытатын ұлттық құндылығымызға ерекше екпін беру, зиярат етіп Құран бағыштаған үлкеннің батасын алу. Шараның өтуіне бастамашыл болған Бұралдай ауылының әкімі демеушілік танытқан Сәттігүл Дәулетоваға алғысын білдіріп, көпке үлгі етті. Мерекелік басқосуда үлкенге құрметін көрсеткен көпшілікке аға буын алғысын білдірді. Батасын беріп, берекелі өмір тіледі. Бізге алға қойған мақсатымыз тек қана елдің бірлігі, ынтымағы, осы жастары тәрбиелеу, сол жоғары деңгейде бола береді ғой деп ойлаймын. Міне осы мақсатқа да сол жиналып, бас қосып, пікір білдіріп жатқандарымыз осындай. Осы қариялармыз аман болсын. Бұл жылдан жылда өзіміздің дәстүрге айналдырып, өзіміздің орталығымызда іс-шара өткізетін тұғымыз. Биылғы мерекеміздің іс-шарасының ерекшелігі тек қана бір жерде өткізу мақсат емес. Бүгінгі күні мінекей мына домалақ анамыздың басына келіп, осы жерге келіп тағзым етіп, осы жерде қарттардың мерекесін іс-шарасын атап өтіп отырған жағдайымыз бар.